Айта бер, кімді іздедің? Аш есікті. Жақсы, жарайды. Ашуыңды бас, бауырым. Жақсы. Тездет, тез. Жақсы, қазір. Не болды? Неге үндемейсің? Маған қалай сабақ болғанын есіме түсіргенді ұнатушы едің ғой. Енді не болды? Оған қатты өкінем, Хазан. Өкінесің бе? Сен айтып тұрсың ба? Танымайтын адамды киіміне, боянғанына қарап, баға беретін оңбаған, жексұрын адамның өкінетін болғаны ма? Енді өкінем дейсің бе? Не болды? Неге өзгердің? Мен саған келдім. Саған келдім, кербез жігіт. Қорықпа, қызым. Ештеңеден қорықпа. Мен тұрған жерде ешкім тырнағының ұшында тигізбейді. Саған да сәбиіңе де қорған болам. Қорықпа, қызым. Ясин, мұның не? Есің дұрыс па? Қане, таста. Таста. Сен бұған араласпа, жарай ма? Шынмен әпке, шаруаң болмасын, әйтпесе сағанда тілім тиіп кетеді. Ясин, алтыным, жағдайыңды жақсы білем. Тапаншаңды тарт, адам сияқты сөйлесейік. Мына сұмырайдың сіңіліңді айналдырып жүрген білесің бе, әпке? Ясин, есіңді жи. Бер қара, жігіт. Байқа, қолыңдағы ойыншық емес. Басың бәлеге қалып жүрмесін. Ұқтың ба? Солай ма? Ойыншық болса, оны өзім де алмас едім. Ясин, ашу мен қателік жасап, болашағыңа балта шаппа. Керек емес. Әпке, қателік жасаған мен емес. Анаң мен сіңілің қателік жасады. Ясин, тапаншаңды түсір. Тапаншаңды түсір. Шүріппеден қолыңды шығар. Қане, не болды текешік? Қорқып кеттің бе? Қорқпа, әдже келген шатпайым. Қорқпа. Әлде атып тастасам бекен. Егер ол балаға бола үйленемін десе, онда оның керек жоқ анашым. Бүгінгі сөздерінен кейін маған үйленбей-ақ қойсын. Оның әкесімен сөйлесем. Осыдан үйленбей көрсін. Әкесімен сөйлесесің бе? Анашым әкесі сырқат. Анасымен сөйлесетін болсаң, бір-біріңді тірдей жеп қоясыңдар. Не айтып отырсың, қызым? Қайдағы анасы? Қайдағы анасы деген сөз бола ма? Әдже, аулаға шық! Келді. Ясин келді. Ясин, ақылға кел. Есіңді жи. Не істеп тұрғаныңды түсінесің бе? Не үшін бұлай істеп тұрғаны түсінбейді? Полицияға хабарла. Полицияға телефон соқ. Енді бұлай сөйлейін дедің бе, философ? Ясин! Ясин! Тоқта, қызым, тоқта. Анашым! О, кімнің келгенін қараңдар? Ясин! Тұра, тұра, қызым. Ясин, есің дұрыс па, тоқта? Тоқта, қызым, оның не, не істеп тұрсың? Анашым, анашым, сен үйге бар. Тезірек үйге кіріңіз. Жоқ! Ешкім ешқайда бармайды. Ясин, не істеп тұрсың? Мен ештеңе істеген жоқпын. Бәріне сен айыптысың, әдже. Анаңның қолынан ұстап жеке жайға келдің, бізді қандай күйге түсірдің, қара. Ясин, ант етейін, мен ештең істеген жоқпын. Біздің түбімізге жеттің, бәрін құрттың. Менің қолыма қару алдырдың, әже. Анаңның арманын орындаймын деп, менің арманымды желге ұшырдың. Мені сатып кеттің. Мына сүмелекке бола мені сатып кеттің. Ясин, қайдағын айтпа. Мен сені сатқан жоқпын, олай істеме. Қолыңдағы тапаншаны тасташ. Сатып кеттің, анаңмен бірге. Жетер енді, аузыңа ие бол. Мынау соңғы сөзің болады. Мына қызбен байланыспа деп ескерткенім қайда?
Қазан!